Армы ардақтағайын, эфирде күндізгі жаңалықтар. Сіздермен бірге Эльмира Амангелдіғызы. Батыс Қазақстан облысы мен Павлодар облысы арасындағы өңіраралық ынтымақтастық нығая түсті. Бүгін осы мақсатта Орал қаласында екі облыс басшылығы мен кәсіпорындар арасындағы кездесу болып өтті. Кездесуде бір-бірімен жақынырақ танысқан қос тарап өз әлеуеттері жайын сөз етіп бірлесе жұмыс жасау әріптестікті дамыту мәселелерін талқылады. Павлодар облысынан келген делегат мүшелері жиында қарашығанақ кен орнын кеңейту жобасына қатысуға қызығушылық танытты. Толығырақ келесі сюжетте. Кездесу КПО БВ компаниясының бас кеңсесі орналасқан ғимаратта өтті. Батыс Қазақстан облысы мен Павлодар облысының өкілдері өңір аралық ынтымақтастықты нығайту мақсатында жиынның экономикалық даму тұрғысынан берері көптеген пікірде. Кездесуде көптеген екі жаққа пайдалы мағлұмат алдық. Ол бізге жақсы мүмкіндіктер ашады. Мысалға біздегі машина жасау мекемелерінің консорциум бар, Зениттехсервис. Осы консорциумға біздің ұсыныс бойынша Павлодар өңірінің ірі өндіріс зауыттары кіруді ұсындық. Осындай келісімшартқа біз келіп отырмыз мәмілеге. Ынтымақтастық басқосуда қонақтарды қарашығанақ кен орны жобасын кеңейту, ондағы отандық үлесті арттыру бағыттары қызықтырды. Практически со всеми регионами. Барлық облыстармен, соның ішінде Қазақстан, Ресей, батыс өңірлерімен біздер қоян-қолтық жұмыс жасаудамыз. Алдағы уақытта да осы тұрғыдағы жұмыстарымыз өз жалғасын табуы тиіс. Әсіресе біздер өндіріс, құрылыс, шағын және орта бизнес салаларында әріптестікті нығайтуға ден қойып отырмыз. Бүгінгі таңда қарашығанақ кен орнының қазақстандық кәсіпорындарға бөлген инвестициясының көлемі 20 миллиард ақш долларынан асыпты. Бүгінгі күні КПО БВ компаниясында 3800 қазақстандық кәсіпорын тіркелген. 1997 жылдан бастап қазақстандық компаниялармен елімізге жалпы сомасы 5,5 миллиард ақш долларының қызметімен жұмыстары көрсетілген көрінеді. Кездесу аясында өңірдегі жетекші өндіріс ошақтары павлодарлықтарға жақынырақ таныстырылып, қай бағытта бірлесе жұмыс жасау мүмкіндіктері бары талқыланды. Сондай-ақ өңір аралық келісім шартқа қол қойылды. Біздер негізінен жобалаумен, монтаждаумен айналысамыз. Соның ішінде жылу желілері, қазандықтар. Алдағы уақытта біздер бұл өнімдерді Батыс Қазақстан облысы кәсіпорындарымен бірлесе түрлі жобаларда кеңінен пайдаланғымыз келеді. Соның арқасында біздер Ресейде шығарылатын өндірістік құрылыс заттарынан кем емес деңгейдегі сапалы бұйымдар, қажеттіліктер дайындауға қауқарлымыз. Ретнаоби алқызыл раушан гүлдерін өсіретін екібастыздық гүлзаршы кәсіпорын Алтай Сидролына жылжайда өсірілген өз өнімдерін сыйға тартып, бірлесе жұмыс жасауға дайын екендіктерін жеткізді. Қазіргі таңда бізде жылжайда 70 жұмыс орны ашылды. Және де раушан гүлдерін Ретнаоби атты сорты өсіріледі. Біздің жылжайдың аумағы 5 гектар болып табылады. Бұл Қазақстандағы ең ірі және өнімін экспортқа шығарып отырған жылыжай кешендерінің бірі екен. Кәсіпорын жылына 10 миллион гүл шоғын өсіруді жоспарлап, болашақта жұмысшылар санын екесеге арттырмақ ойлары барын бөлісті. Эльмира Рахменшова, Айболат Жақыпар, Александр Гравреев, ТДК Қырғайқы, телеарнасы. Қала іргесіндегі Деркөл ауылына қарасты Садовый және Зеленый көшелерінің тұрғындары арнамызға хабарласып, бір айға жуық уақыт бойына жарықсыз отырғандарын айтып шағымдануда. Бүгінде ауыл тұрғындары бау-бақшаларын дұрыс суара алмай, тұрмыстық техникаларында қоса алмай отырған жайы бар. Қаратүнек кейпін жамылудан шаршаған саяжай тұрғындары жағдайды анықтауды өтініп отыр. Ақбота Болатқызы жағдайды бағамдап қайтқан болатын. Қаладан шалғай емес Деркөл ауылына қарасты Садовой және Зеленый көшелерінің тұрғындары бір ай бойына жарық мәселесімен күресіп әлек. Аптаның үш күнде аталмыш көшелерінің жарығы өшпей, тұрғындарды қуантқанмен артынша көп ұзамай 4-5 күн жарықтың болмауы әдетке айналған. Бұл жағдайда ауыл тұрғындары түсінбейді. Осыған орай олар бау-бақшаларын дұрыс суара алмай, тұрмыстық техникаларын да қоса алмай отырған жайы бар. Әсіресе кішкентай балаларға қиын дейді тұрғындар. У нас этот поливной. Жаз басталысымен күнкөріс бау-бақша егуден басталады. Ал жарықтың жоқтығынан су моторын іске қоса алмай отырмыз. Холодильники текут,
Күнзаққа жарық жоқ, таңнан баса бұшырып тастайды. Не тамақ жылталмаймыз, не тоңазытқыш қосалмаймыз. Аталған жағдайды анықтап, бұл іске жауаптыларды да сөзге тарттық. Анықтағанымыздай, Батыс Қазақстан электр желілерін таратушы компаниясы, акционерлік қоғамның қалалық филиалы аталған ауылмаңының 1,5 шақырға шықтығына тоқ бағаналар мен сымдарын ауыстыру жұмыстарын жүргізуде екен. Осы ретте аталған мекеме қазірдің өзіне жұмыстар толықтай аяқталуға жақын, бір аптадан соң жарықтың берілуі тұрақтанатынын атап өтті. Біз өз кезегінде ауыл әкімшілігіне тоқ бағаналары мен сымдарын ауыстыру жұмыстары жүргізілетіні жөнінде ескерттік. Біздерге суару уақытында жарықты өшірмеу керектігі айтылды, сондықтан жұмыс мерзімі ұзаққа созылуда. Бағаналар мен тоқ сымдарын жаңалау да әуелден жоспарлаған. Батыс Қазақстан электр желілерін таратушы компаниясы акционерлік қоғамының қалалық филиалының қолға алған бұл жұмыстары тұрғындар игілігі үшін дейді. Ақбота Болатқызы, Манарбек Кушалиев, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Бүгін табынушылықтағы әлеуметтік психологиялық айламалдың технологиялар және оларға қарсы әрекет ету әдістері атты семинар-тренинг өтті. Семинар-тренингке Астана қаласынан арнайы жұмыс сапарымен келген діндерді зерттеу орталығының қауымдастығы, заңды тұлғалар бірлестігінің директоры, Қазақстан халқы ассамблеясының мүшесі Юлия Денисенко, этномәдени бірлестіктердің мүшелері, мемлекеттік қызметкерлер қатысты. Бейресми түрде өткен жиын барысында астаналық маман қатысушылардың діни сауаттылығын тексеру мақсатында түрлі сұрақтар қойып, көрермендерді экстремист және деструктивтік культтық топтардан зардап шегушілердің психологиясынан құлақтандырды. Не топтың қандай ағымнан болуы маңызды емес, себебі барлығы да бір бағыт бойынша әрекет етеді. Ол тұлға психологиясын улау, дейді Юлия Денисенко. Мы сегодня не будем говорить о политике. Мы сегодня не будем. Бүгін біз саясат, дін туралы сөз қозғамаймыз. Тек адамның қандай да бір діни ағымда болған кезіндегі психологиялық ықпал, психологиялық айла тәсілдер жөнінде ғана айтатын боламыз. Дәл сол қулықтардан хабардар ете отыра, біз оның алдын алуға тырыспақпыз. Ағымдар жалған христиандық болмасын, жалған ислами болмасын, барлығының әдісі бірдей. Сондай-ақ қай-қайсының болмасын, қауіптілігі де бірдей деңгейде. Шахарымызда қанттың қоры жетіспей жатыр. Сондықтан жазғы маусымда қыс азығын дайындайтын ханымдар мен тәтті де ыстық шайды бауын келтіріп жетін тұрғындарға қиынға соғып тұр. Шекерді кейбір дүкендерде майшаммен іздеп табудың өзі мүмкін емес. Тапқан күннің өзінде бір кісіге аса көп мөлшерде сатпау туралы шектеу енгізілген. Тапшылықтан бұл өнімнің бағасы да шарықтап барады. Тілші баяндайды. Аймақтағы сауда орындары мен дүкен сөрелерінде шекердің түгесілгеніне бір аптадай уақыт болыпты. Аяғынан тозып әреңдеп тапқан жан қанттың шарықтаған бағасын көріп жағасын ұстайды. Қысқа деген дайындықтарын бастап жеміс жидектер тоспасын дайындайтын маусымда мұндай тапшылықтың болуы оңайға соқпай тұр. Қаңырап бос тұрған сөрелерге қант жоқ деген жазулар келген. Сетері керек шайымызға. Не айтамыз, пенсияда кісіміз, ақшамыз бар, бірақ магазинде сетер жоқ. Болу керек магазинде. Нан да болу керек, ұн да болу, не де бәрі де болу керек бүйтіптім. Керек қой, секерсіз болмайды ғой әр уақытта да. Қантсыз енді қалай шешеміз, қалай қиын жағдай, білмеймін оны неге еткенін. Алматы қаласындағы қант орталығынан мамыр айында 5 вагон қант қалаға жеткізілсе, маусымда қыс азығын дайындау жұмысы ескеріліп, 14 вагон келуі тиіс болған екен. Бүгінгі таңда оның тек 4 вагоны жеткізіліпті. Осы кезек кезінде манағы біздің облыста жеткізуден қиындықтар бар. Екіншіден енді қанттың бағасына келетін болсақ, соңғы айда қант орталығы жалпы 20 теңгеге бағаны өсірді. Бұл өсілу себебі мына Ресей және Беларусь, Украинадан келетін бізге жеткізілетін қанттың қымбаттауына байланысты болып отыр. Естігендеріңіздей, бұған өзге елден келетін шекердің қымбаттауы өз әсерін тигізгені аңғарылады. Осы жағдайды алыпсатарлардың пайдалануының алдын алу үшін бір адамға 5-10 келіден артық қант берілмейтін шектеу енгізілген. Бұрын бір келі қант бағасы 235 теңге болса, қазір 250 теңгеден 300 теңгеге дейін жетіп отыр. Өңірге негізінен құмшекерді жеткізумен Шанс жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мен Картунов жеке кәсіпорны айналысады. Эльмира Рахмешева, Айбулат Жақпар, Александр Гравреев, ТДК 42 телеарнасы. Қадірменді көрермен, күндізге келіп түскен жаңалықтар легі осындай болды. Эфирде жүздескенше.